Арнаға қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге қазіргі таңда танымал теледидар жұлдызы және бірнеше танымал брендтердің бет бейнесі, түрік тектес актриса Демет Özdemir жайлы айтатын боламын. Актриса бір айда 11 килограмм салмақ жоғалтқан. Ол фантастика жанрында фильм көргенді жақсы көреді. Актриса тұрмысқа шығып 9 ай ғана некеде болды. Содан кейін ажырасып кетті. Күйеуі оның ашық түсірілімдерге түсуіне қарсы болды. Енді осы және басқа ақпараттарды баяндайтын боламын. Қазақша каналымды қолдап, подписаться батырмасын басып, жазылып қоюды ұмытпаңыз. Демет алғашқы жобалардан бастап өзін жарқын актриса ретінде көрсетті. Сүйкімді күлімсіреу және жанды мимика, романтикалық сериалдардың көптеген жанкүйерлерін баурап алды. Демет Özdemir 1992 жылы 26 ақпанда Түркияның Измит қаласында дүниеге келген. Болашақ актриса 8 жасында ата-анасы ажырасып кеткен. Көп ұзамай ол анасымен отбасымен Стамбулға көшті. Онда қыз би мектебіне берілді. Ол талантты биші болды. Оның қойылымдары теледидарларда көрсетілді және ол жұлдыз болуды армандады. Биге деген құштарлығына қарамастан жас Демет бұл бағыттағы мансап туралы ойлаған жоқ. Отбасында ақша тез таусылған кезде қызға би билеуді бастаудан басқа ештеңе қалмады. Ол өнер көрсетуді бастау үшін бір айда 11 килограмм салмақ тастауға мәжбүр болды. Özdemir жетістікке жетті. Ол алдымен танымал түрік әншісі Bengüz'дің қосалқы биінде жұмыс істеді. Содан кейін би тобына қосылды. Түркияның ең мықты баскетбол клубтарының бірі қолдау тобы болды. Кейінірек жас биші Мұстафа Сандалдың әніне арналған клипке шақырылды. Көрермендер Деметтің қойылымдарына қатты қуанды. Бірақ достары оның би ғана емес, актерлық таланты да бар екенін байқады. Кеңестерді тыңдауға бел буған қыз Шахика Тикан театр студиясына курсқа жазылды. Онда ол оқуын жұмыспен ұштастырды. Салмағы шамамен 55 килограмм, бойы 170 сантиметр болатын бишінің жарқын келбеті жарнамалық бизнес өкілдерінің назарынан тыс қалмады. 20 жасында Özdemir түрік авиакомпаниясының Pegasus жарнамалық ролигінде пайда болды. Кейінірек басқа ұсыныстар келді. 2017 жылы Демет Түркия кинокомпаниясымен келісім шартқа тұрды. Және Түркия аумағында косметикалық брендтің ресми өкілі болды. 2 жылдан кейін оған Pantene брендімен серіктес болып, шаш күтімі өнімдерін жарнамалау ұсынылды. Özdemir'дің ақысы 3 миллион түрік лирасын құрады. Демет экрандағы мансабын 2013 жылы Fox арнасының «Мен саған құпияны ашамын» фильмімен бастады. Жоба түрік теледидары үшін сирек кездесетін фантастикалық жанрда жасалған. Актриса электр қуатын өндіруге қабілетті Айлин есімді қызды ойнады. Айлиннің әсерлі бейнесі көрермендерді бірден баурап алды. Ал Ekin Koç'тың кейіпкерімен махаббат желісі көптеген жанкүйерлерге ие болды. Актриса бұл рөлді өзі үшін өте құнды деп атады. Өйткені түсірілім кезінде ол болашақта пайдалы болатын кәсіби тәжірибе жинақтады. Özdemir'дің келесі экрандық жұмысы режиссер Хилал Саралдың Ресейдегі 20 ғасырдың басындағы оқиғаларды баяндайтын Курт Сейд және Александра тарихи драмасы болды. Бұл жобада актриса жас ақсүйектің рөлін алды. Кейінірек Деметтің кино қоржыны режиссер Оғыз Селиктің Сөзді ұста атты фантастикалық комедиясымен толықты. Онда оған басты кейіпкердің досын ойнау сеніп тапсырылды. Көп ұзамай актриса өзі романтикалық комедияларда түсірілім арқылы танымал бола отырып көпшіліктің назарына бөленді. Сәтті рөлдер қатарында бірінші болып Құлпынай иісі түрік сериясындағы Асла болды. Кейіпкер Özdemir'ді фильмде тағдыр Юсуф Чим ойнаған сүйкімді кәсіпкер Буракпен біріктіреді. 2016 жылы 309 нөмірі комедиялық сериясы жарық көрді. Онда Демет анасы оны сәтті тұрмысқа бергісі келетін Лале ретінде пайда болды. Көрермендер оның талантты ойынын және оның Балала Фурканымен қаншалықты үйлесімді көрінгенін бағалады. Нәтижесінде жоба 2 маусымға ұзартылды. Көп ұзамай Özdemir көптен бергі арманын жүзеге асырып экранда би шеберлігін көрсетті. Бірақ Деметті әлемге танытқан жоба Ерте құс сериясы болды. Онда актриса жазықсыз, бірақ қыңыр және мақсатты Санем рөлін ойнады. Кейіпкердің қателіктерін көріп, көрермендер оны жақсы көргені соншалық, ол бірнеше беделді марапаттарға ие болды.
Бастапқыда сериалды ертерек аяқтау жоспарланған болатын, бірақ көру рейтингі жоғары болды, сондықтан шоуды ұзарту туралы шешім қабылданды. Кейінірек фильмді тарату құқығы әлемнің басқа елдерінде де берілді. Оздемир Италияда ерекше танымалдылыққа ие болды. Онда ол жергілікті телешоуға шақыру алды. Бірақ түсірілім аяқталғаннан кейін Демет драмалық жобаларда түсірілімге көбірек көңіл бөлуді шешті. Сонымен ол «Сен туылған үй сенің тағдырың» сериясында рөл алды. Зейнепті ойнай отырып актриса Энгин Өзтүркпен және Ибрагим Челикөлмен бірге болды. Бұл драмада бүкіл әлемге танымал болды. 2022 жылы «Махаббат тактикасы» романтикалық комедиясының премьерасы өтті. Онда Демет Аслау есімді қызды ойнады. Оның кейіпкері сән блогері, ол махаббат туралы кеңестер береді және жалғыз қалады. Оның басты жаңалығы Disney Plus платформасымен келісімшартқа отыруы болды. Ол әлем мен мен арасындағы сериалына қосылды. Онда оның әріптесі Керем Бürsin болды. Бұл жоба актер мен оның сүйіктісі Ханде Эрчел арасындағы жанжалдың себебін туындатты. Деметтің жеке өмірі әрқашан жанкүйерлер мен журналистердің назарында болды. Ол көптеген түрік жұлдыздарымен, соның ішінде түсірілім серіктестерімен романтикалық қатынаста болды. Яман және Керем Бürsinмен қарым-қатынас туралы өсек растаусыз қалды. Оздемирдің өмірінде басқа да жарқын романдар мен айырылысулар болды. Бірінші жігіті 2015 жылы Құлпынай иісі сериясын түсіру кезінде Демет өзінің әріптесі Юсуф Чиммен кездесе бастады. Қарым-қатынас тез дамып, бірнеше айдан кейін олар бірге өмір сүре бастады. Бір жылдан кейін бұқаралық ақпарат құралдарында үйлену тойы туралы жаңалықтар пайда болды. Бірақ көп ұзамай актерлар айырылысып кетті. Айырылысқаннан кейін Оздемир сәтсіз қарым-қатынасқа ұзақ уақыт қайғырмады. Ол Instagram аккаунтынан бірлескен фотосуреттерді алып тастады. Және сол кезде 309 нөмірі комедиясында бірге ойнаған Фуркан Палаланың компаниясында уақыт өткізе бастады. Актерлар клуб кештерінде бірге болды, бірақ олар романға ешқандай түсініктеме берген жоқ. Келесі жігіті 2018 жылы актрисаның таңдауы әріптесі Сечкин Оздемир болды. Актерлар өз сезімдерін жұртшылықтан жасырмады. Олар жиі сұхбат беріп, әлеуметтік шараларға қатысты. Баспасөзде актерлардың бір-біріне деген елеулі ниеттері туралы ақпарат жарияланды. Бірақ олар үйлену тойы туралы ойланбады. 4 айдан кейін әдемі одақ құлдырады. Ғашықтар бірге жарыққа шығуды және әлеуметтік желілерде сөйлесуді тоқтатты. Келесі жігіті Ерте құс сериясының танымалдылығы кезінде Демет пен оның серіктесі Жан Яманның романы туралы әңгіме болды. 2010 жылы бірге кездескеннен кейін қауесет күшейе түсті. Бұл мерекеге актерлардың ата-аналары қатысты, бірақ тіпті бұл маңызды қадам ештеңеге апармады. Көрермендер Демет пен Жаннан үйлесімді жұп пайда болады деп сенді. 2021 жылы актриса әнші Оғызхан Көчпен кездесе бастады. Олар баспасөзде жыл романы деп аталды. Ғашықтар көпшілік алдында бірнеше рет бірге пайда болды және жанкүйерлерді бірлескен фотосуреттермен қуантты. Алайда біраз уақыттан кейін жұптар қайта қауышты. Ал 2022 жылдың тамызында олар үйленді. Өкінішке орай бұл неке бір жылға созылмады. 2023 жылдың мамырында актриса ажырасу туралы жариялады. Көч әйелінің ашық түсірілімге түсуіне қарсы екендігі туралы нұсқа айтылды. Сонымен бірге Оздемир күйеуі екеуінің арасында ешқандай жанжал болған жоқ. Ажырасу туралы шешім салмақты және байсалды қабылданды деді. 2023 жылдың наурызында Демет басты рөлді сомдаған «Менің атым Фарах» сериясы шықты. Оның серіктесі Энгин Акюрек болды. Оздемир өзінің кейіпкеріне тәнті болды. Ол қиындықтарға қарамастан бала үшін бәрін жасауға дайын күшті әйел болып қала берді. Бұл жобада актриса сценарий талабына сәйкес макияжсыз пайда болды. Статистика бойынша 2017 жылы Оздемир теледидарда ойнайтын түрік актрисаларының бестігінде 4-ші орынға ие болған. Егер бос уақыт болса, актриса фантастика жанрында фильм көргенде өте жақсы көреді. Атақты актрисаға қатысты ойларыңыз болса, комментарийға жаза кетіңіздер. Құрметті көрермен, каналым ұнаса, алдағы уақытта да жіберіп алмау үшін подписаться батырмасын басып, лайк басып, қазақша каналымды қолдап отырыңыздар. Алда көптеген жұлдыздардың өмір жолдары баяндалатын болады.